Бүгін мен сізге су ішкен кезде жіберетін 6 қателік туралы айтамын. Бірінші қателік – тым көп су ішу. Бұл мүмкін бе? Иә, көбісі өздерін тым көп су ішуге мәжбүр етеді. Көп деген сарапшылардың айтуынша, ең бастысы – мүмкіндігінше көп су ішу соғырлым жақсы болады. Бұл сіз жасай алатын ең маңызды нәрсе ретінде ұсынылады. Сіз күніне 4 литр су іше аласыз. Жарайды, бәрі түсінікті. Ал сіз терлейсіз, электролиттер жеткілікті тұзды алады. Егер сіз тым көп су ішсеңіз, бұл электролит қоймаларын әсіресе тұзды шайып тастауы мүмкін. Гипонатриемияның пайда болуына қандағы натрий жетіспеушілігі себеп болады. Яғни, егер сіз тым көп су ішсеңіз, бұл дегидрацияға әкелуі мүмкін. Мен суға қарсы емеспін. Ол қанша қажет болса, сонша болу керек. Бірақ егер сіз бүйрек тастарына бейім болсаңыз, күніне кемінде 2,5 литр сұйықтық ішуіңіз керек. Себебі бүйрек тастары шамадан тыс қаныққан зәрде пайда болмайды. Егер сіз жеткілікті су ішсеңіз, тастардың пайда болуы мүмкін емес. Сонымен бірінші ереже – шелектеп су ішуді доғарыңыз. Себебі гипонатриемия өлімге әкелуі мүмкін. Екінші қате – суды тез ішу. Негізінде бұл маңызды мәселе емес болып көрінуі мүмкін. Бірақ егер сіз суды тез ішсеңіз, қандағы натрий суды нормада ұстап тұра алмайды. Денеге көп мөлшерде су тез енсе, бұл ісінуді тудыруы мүмкін. Егер ол көп су болса, бұл натрийге байланысты. Натрий жасушаға тез ене бастайды, ал жасушаның сыртында жетіспеушілік пайда болады. Сондықтан суды тез ішпеңіз. Үшінші қате. Көптеген адамдар суды ағзаны сусыздандыратын кофе, шай, алкогольмен, тәтті сусындармен алмастыруға болады деп ойлайды. Ал кейбіреулері тәтті сусындар ағзадағы суды толықтырып отырады деп ойлайды. Керісінше, бұл сусындар денедегі судың мөлшерін азайтады. Сондықтан сіз не ішетініңізді қадағалауыңыз керек. Айтпақшы, бұл үшін ғана емес, сырттағы температураға да байланысты. Егер сіз өте ыстық жерде тұрсаңыз, сізге көп мөлшерде су ішу керек. Егер сіз жаттығу жасап, көп терлесеңіз, көбірек су ішіңіз. Егер сіз спортпен айналыспасаңыз, бірақ қандай да бір себептермен көп терлесеңіз, бұл басқа мәселе. Диарея немесе құсу өте тез сусыздандыруға әкелуі мүмкін. Сұйықтықты көп жоғалтқанда, оны міндетті түрде толтыру керек. Жеткілікті сұйықтықты қабылдап отырмасаңыз, ағзаңыздағы судың мөлшері азайып кетеді. Келесі, төртінші қателік. Тамақтану кезінде көп су ішу. Тамақпен бірге ішілген су асқазан сөлін және тұз қышқылын сұйылтады. Асқазан сөлінің сұйылуы 45 жастан асқан адамдар арасында көп кездеседі. Тамақтану кезінде су ішу асқазан сөлін сұйылтады және тағамның қорытылуын нашарлатады. Сондықтан мен сізге тамақпен бірге су ішпеңіз деп кеңес беремін. Тамақтанудан жарты сағат бұрын, немесе тамақтан кейін суды ішкен дұрыс. Бірақ бұл міндетті емес. Егер сіз тамақтану кезінде шөлдесеңіз ғана су ішіңіз. Егер сізде асқазан сөлі жетіспесе, көп су ішу асқазанның ақуызды қорыту қабілетін төмендетеді. Келесі, бесінші қателік. Мұзды суды көп мөлшерде ішу. Мұзды суды көп ішу нерв жұмысына әсер етеді. Ол бәріне бірдей қатысты емес. Біреу мұзды суды көп ішу мүмкін. Және ешқандай проблемасы жоқ болуы мүмкін. Бірақ егер ас қорыту жүйесі әлсіресе, бұған мұзды су ішудің қатысты болуы мүмкін. Келесі, алтыншы қателік – кран суын ішу. Біреу кран суы қауіпсіз деп айтады, бірақ кран суы қауіпсіз емес. Оның құрамынан зиянды заттарды табуы мүмкін. Кран суынан хлордан басқа глифосатты кездестіруге болады. Глифосат ГМО өнімдері үшін қолданылатын пестицид. Мұндай суда құнарлыққа әсер ететін заттар бар. Канцерогенді және кран суында көп деген нанопластик бөлшектер бар. Өте ұсақ бөлшектер. Суыңыз таза болсын десеңіз, үйіңізге жақсы фильтр орнатыңыз. Достар, арнаға жазылып, осы видео пайдалы болса лайк басып кетіңіздер. Алдағы уақытта ораза кезінде қанша су ішу қажет екендігі туралы видео шығарамын. Сол видеоны жіберіп алмаңыз.